Meta Platforms компаниясы Facebook'тегі шамамен 1 миллион пайдаланушының жеке деректері тарап кеткен болуы мүмкін деп хабарлады. Биыл компанияның қауіпсіздік қызметі 400-ден астам Android және iOS жүйесінің зиянды қосымшаларын анықтаған болып шықты. Олар фоторедакторлар мен басқа қызметтердің атын жамылып, пайдаланушылардан Facebook'ке кіру деректерін ұрлаған. Қауіпсіздік есебіне сәйкес қолданбалардың шамамен 40% фотосуреттерді өңдеу құралдары ретінде жасырылған, қалғандары мобильді ойындар, лайфстайл бағдарламасы, VPN сияқты басқа санаттарға жатады. Meta бұл мәселе жөнінде Apple мен Google компанияларын хабардар еткен, ал олар өз кезегінде барлық зиянды бағдарламаларды жойғанын айтқан. Жақын арада Facebook әкімшілігі зардап шеккен юзерлерге хабарлама жіберуді жоспарлап отыр. Десек те, Meta'дағылар нақты қанша азаматтың деректері өзгенің қолына өтіп кеткенін анықтай алмай отыр. Электрлік велосипедтердің діттеген жерге тез әрі кептелісі жеткізетін көлік құралына айналғалы оған деген сұраныс та артты. Сәйкесінше уақыт өте келе ол да жаңарып келеді. Бұл ретте канадалық Invo компаниясы суда қозғалуға арналған түрін ойлап тапқан, алюминийден құрастырылған берік және жеңіл жақтауы велосипедтің негізі ретінде алынған. Мамандар дизайнын жасау барысында дәстүрлі электронды құралдың бар бөліктерін мейлінше пайдалануға тырысыпты. Яки қозғалтқыш, беріліс қорабы, руль және датчиктер сол бұрынғы нұсқасына көшірілген. Жүзу машинасының жалпы салмағы 50 келігеде жетпейді, батареясы 60 минут бойы емін-еркін қозғалуға мүмкіндік береді. Осы кезде аквабайк сағатына 20 шақырым жылдамдықпен жүзе алады. Велосипед 120 келіге дейінгі салмақты көтереді, энергия таусылса тоқтап қалмай, тәрі әрі қарай педальмен қозғала беруге болады. Бұл стартаптың қанша тұратын әзірге белгісіз. Компания оны құпия ұстауды жөн санаған. Hydro Water Bike деп аталатын қос дөңгелекті көліктің өзі қазір сынақтан өтіп жатыр. Amazon компаниясының шағын робот курьерлері енді тапсырыстарды қабылдамайды. Америка көшелерінде де жүрмейтін болады. Компания Scout жобасын тоқтату туралы шешім шығарған мәлімдеді. Осылайша бағдарламаны іске асыруға қатысқан команда таратылады, бірақ 400 қызметкер жұмыссыз қалмайды деп сендірді. Компания оларға басқа қызметтер ұсынып жатыр екен. Есте болса, Amazon Scout-ты 2019 жылы сынақтан өткізе бастады. Алғашқы кезеңде Сиэтлдегі кеңсесінің жанында 6 жеткізу машинасын пайдаланды. Негізі кішкентай робот белгіленген бағыт бойынша өздігінен жүре алады, бірақ сынақ кезінде қасында адамдар ертіп жүрді. Межелі жерге жеткенде сатып алушыны қатысуымен қақпақты ашып, тауарды алуға мүмкіндік жасады. Кейін Amazon ақылды жүйені бірте-бірте оңтүстік Калифорния, Атланта, Джорджия штаттарында және Франклин қалаларына енгізуге көшті.